Ал Аккулуда 2016 жылдан бастап ашылған өнер мектебіне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Әлеуметтік саладағы мұндай жаңа бетбұрысқа тұрғындар дән риза. Күрделі жөндеуден өткен мектеп болашақта оқушылардың сапалы білім алуына негіз болатыны сөзсіз. Биылғы жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша мектептің шатыры мен тозған едені жөнделді. Сондай-ақ ғимараттың сырты қапталып, іші ақталды. Бұл жұмыстарға бюджеттен 21 миллион 286 мың теңге қаражат бөлінген. Шарт бойынша 1 мамыр күні бастады. Турба сервис деген қалалық фирма облыстан келген. 31 июль күні бітті. Шілдеде. Істегені төбені жөндеді. Күрделі жөнді өткізді, мәкке күрелі дейді соны, сосын сыртша фасадды жасады. Онан қалған ақшағымына көріпсіздер, ішін тағы да ақтатып, печенюшке дейді сүлі патологтығын ауыстырды, еткен ана жаңбыраққаны көп жерлер сарғайып бетті. Осын полды жөндеді. Білім ордасында 16 мұғалім қызмет етеді. Нағима Акрабова өткен жылы жас маман ретінде жұмысқа орналасқан. Сурет үйірмесінде 55 балаға сабақ береді. Карантин уақытында да сабақтар тоқтатылмай, онлайн түрде жүргізілді. Екі смена бар. Таңертең сабақ өткіземіз және түстен кейін сабақ өткіземіз. 6 топ сабақ 40 минуттан өтеді. Карантин уақытында онлайн сабақтар өткізіледі. Мастер-класстар біз өткіздік балармен бірге. Және проекттер жасадық. Ауданның барлық ауылдарында өнер мектебінің шағын топтары жұмыс жасайды. Барлығы 600 оқушы 11 бағытта сабақ алады. Оның ішінде сурет, би, қобыз, домбыра үйірмелері бар. Айыл Мұрахымжанова, Әмір Ерланұлы, Ертіс Ақпарат, Аққола ауданынан.